Мексиканың Мехико штатында да ірі жол апаты болды. Қайғылы оқиғадан 7 адам қаза тауып, 13-ші жарақат алды. Марқұмдардың арасында бір бала бар. Ауыр жүк көлігі діни орындарға бара жатқан фургонға соқтығысқан. Екі көліктің де жүргізушілері жараланғандар қатарында. Алдын ала болжам бойынша апатқа жүк көлігінің жүргізушісі кінәлі. Ол рөлде келе жатып, көзі ілініп кеткен көрінеді.